Армағайын Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Қайрат Советбекұлы және әріптесім Жанна Шакуова. Бүгін көретіндеріңіз. Құрылысы жаңа салынса да сапасы сын көтермейтін тұрғын үйдің ендігі күйі қандай болмақ? Жертөлесін су басып, қабырғасы көгеріп кеткен тұрғын үй құлап кетсе кім жауапты? Жауапты қызметте отырып алып, жауапкершіліктен қашатын жағалы басшылық бұл мәселеге не деп жауап берді? Осы және өзге де маңызды ақпараттармен мен Әлібек Шынтемір дәл қазір бөлісемін. Алматыда көктайғақ кесірінен бір күнде 25-тен астам жол көлік оқиғасы тіркелді. Зардап шеккендер бар ма? Елорда тұрғындары бірінші қабатта орналасқан фитнес залына шағымданды. Мекеме мазаны қашырды дейді олар. Баламен сабақ оқуға мүмкін емес. Сабақ кешкі 7-8-ден басталады. Орташа жалақы мен жан басына шаққандағы табыс көлемі туралы ақпарат жалған беріледі. Ол туралы үкіметтің кеңейтілген отырысында президент Қасым Жомарт Тоқаев айтты. Мемлекет басшысы қазіргі таңда 1 миллионға жуық адамның табысы ең төменгі күнкөріс деңгейіне де жетпейтінін сынғалды. Сөйте тұра, халықтың табысы ұдайы өсіп келеді деген ақпарат нағыз көз бояушылық деп баға берді. Сонымен қатар президент әкімдердің жылына миллиондаған шаршы метр баспана салынады деген есебіне де күмән келтірді. Газ тапшылығы, кедендегі кемшіліктер қалай жойылады? Асылбек Тойбек тарқатады. Президент халықтың әл-ауқатын арттыру тікелей табысына байланысты екенін атап өтті. Бұл ретте статистикалық мәліметтердің шындыққа жанаспайтынын сынғалды. Соңғы 5 жылда халықтың жалпы табысындағы еңбек кірісінің үлесі 80%-дан 67%-ға дейін қысқарып кеткен. Ал әлеуметтік трансферттер 17-ден 29%-ға дейін ұлғайған. Бұдан азаматтардың кірісі алатын жалақысына емес, бюджет шығысына тәуелді екенін байқауға болады. Бұл аз десеңіз, жұмыс берушілердің пайдасымен және нарықтағы бағаның көтерілуімен салыстырғанда еңбек ақы әлдеқайда баяу өсуде. Соның салдарынан қарызға батқан азаматтар мен кедей адамдар көбейіп барады. Мемлекет басшысы баспана құрылысына қатысты статистикаға да күмән келтірді. Әкімдер жоғары нәтижеге қол жеткізу үшін ескі үйлер мен саяжайларды да есепке қосып жібереді деген ақпараттың барын айтты. Былтыр еліміз бойынша салынған 17 миллион шаршы метр тұрғын үй туралы мәліметтің қаншалықты дұрыс екенін тексеру керек деді. Құрылыс жоспарын ескере отырып, оған қанша коммуналдық инфрақұрылым қуаты қажет болатынын болжай білу керек. Үкімет бұл жұмысты әкімдермен бірлесіп атқаруға тиіс. Осы талдаудың негізінде нақты шаралар қабылдау қажет. Бұдан былай тиісті инженерлік және әлеуметтік инфрақұрылымы бар жерге ғана тұрғын үй салыну керек. Табыр түйткілді мәселе құрылыс саласында нағыз бәсекенің болмауы. Елімізде бірнеше құрылыс компаниясы ғана үстемдікке ие болып отыр. Коммерциялық нарықта, мемлекеттік тапсырыс саласында солардың қолында. Шын мәнінде олар бұған әкімшілік ресурсты пайдалану арқылы қол жеткізуде. Мемлекет басшысы кедендегі былықты да назардан тыс қалдырмады. Қытайдың статистикасы мен біздегі көрсеткіштің айырмасы 5,7 миллиард доллар болуы қордаланған мәселелердің барын көрсеткен. Бұл проблеманың шешімі бойынша үкімет 10 күннің ішінде нақты әрі толық жауап беруі тиіс. Қасым Жомарт Тоқаев Самұрық-Қазына басшылығына да 10 күннен кейін реформаларды іске асыру жоспарын талқылайтынын ескертті. Бұдан бөлек өнеркәсіп саласына жауапты министрге индустрияландырудың барлық мәселесімен мұқият айналысуды жүктеді. Әсіресе қазақстандық автомобильдердің басым бөлігі елімізге дайын күйінде келетіні туралы ақпараттың қаншалықты шындыққа сай келетінін анықтау керек деді. По утильсбору мы приняли решение. Жұмыс тобы бұл мәселені қызу талқылап жатыр. Бірден айтайын, утиль алымы қайта қаралады. Бірақ шектен шығуға жол бермеу керек. Автоөнеркәсіпті дамытуға жұмсалған ақшаны желге шашып, импорттық автоқоқыстарын өз нарығымызда ашуға болмайды. Утиль және тіркеу алымы қара бастың қамы емес. Бастысы автокөлік пен ауыл шаруашылығы техникаларының қолжетімділігін арттыру. Өндірушілер мен дистрибьютерлерден тиісті жауап күтеміз. Үкімет отырысында ауыл шаруашылығы саласындағы субсидияға қатысты мәселелер де талқыланды. Президенттің айтуынша, ауыл шаруашылығы министрлігі мен әкімдіктер субсидияны таратып берумен ғана шектелген. Қаржының тиімді мақсатқа жұмсалуына да ешкім бақылауға алмаған. Субсидия түпкі есіне жетпей, орта жолда талан-таражға түсуде. Мәселен, соңғы жылдары сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі 960 қылмыстық істі тергеген. Соның 54%-ы субсидияны жымқыруға қатысты болған. Тағы бір айта кетерлігі, мемлекет басшысы атом электр станциясын салу мүмкіндігі туралы пайымында жеткізді.
таза атом энергиясынсыз біз инвестициялар туралы айтпағанда бүкіл экономикамызды жоғалтып аламыз, өңірлік көшбасшылығымызды жоғалтамыз деп баса айтты президент. Асылбек Тойбек, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, президент телерадио кешенінің көмегімен. Құрметті көрермен, үкіметтің кеңейтілген отырысының арнайы шығарылымын бүгін сағат 21:30-да арнамыздан көре аласыздар, өткізіп алмаңыздар. Алдағы 2-3 аптада кәсібі зардап шеккен бизнес өкілдерінің 82%, яғни 1253 субъектісі өтемақы алады. Бұл туралы бүгін президенттің қатысуымен өткен үкімет отырысында Алматы әкімі Ерболат Досаев мәлімді. Қалған 274 кәсіпкерге өтемақы сараптама жұмыстары аяқталған соң төленеді. Жалпы қаңтар оқиғасында қалада 1527 кәсіпкердің мүлкіне нұқсан келтірілген. Бұдан бөлек биыл 50,000 жаңа жұмыс орны құрылмақ, оның 31,000-ы бизнес тарапынан ашылады. Сонда қала тұрғындарының нақты табыс көзін 5%-ға ал жалпы ішкі өнім көлемін 4,5%-ға өсіру жоспарланған. Жаңа инвестициялық жобаларды жасауға және бизнес саласын дамыту үшін білікті мамандар тапшы. Сондықтан нарық талабын қанағаттандыру мақсатында техникалық білім беретін ұйымдарға берілетін мемлекеттік тапсырыстарды арттырамыз. Сонымен қатар Ерболат Досаев Әл-Фараби даңғылының шығыс айналма жолынан Сайын көшесіне дейінгі аралығын жөндеуге бөлінген 2 миллиард теңгенің мүлде жол жоқ аудандарға жұмсау туралы шешім қабылдады. Бұдан өзге мегаполис басшысы азық-түлік бағасының өсуі халықтың табысына кері әсер ететінін атап өтті. Бұл ретте бағаны тұрақтандыру үшін жергілікті қазынадан 11 миллиард теңге бөлінді. Ақпанның соңына дейін қала нарығындағы айналым жүйесі мен әлеуметтік дүкендерді қосымша қаржыландыру туралы шешім шығарылады. Үй маңындағы дүкендерге тікелей тауар жеткізу туралы 204 келісім шарт, нан өндірушілермен 19 меморандум жасалды. Алматыда көктайғақ кесірінен бір күнде 25-тен астам жол көлік оқиғасы тіркелді. Салдарынан 10 көлік зардап шекті және бірнеше адам жарақат алған. Бір тәулікте қаладағы жедел және шұғыл көмек көрсету ауруханасының кезекшілік бөліміне 25 адам түсті. Жол көлік апатының жиілеуіне не себеп? Жауаптылар не дейді? Ұлағат арғын әңгімелесін. Бүгін таңала күйімнен біз тұрған Әл-Фараби Жароков көшелерінің қиылысында 20-дан астам жол көлік оқиғасы тіркелген. Полиция департаментіне көлік апаты болып жатқан дабыл таңғы сағат 6-дан бастап түсе бастапты. Өздеріңіз көргендей, айналма жолда көлік ағыны көп. Алматыда кешелі бері жауған қалың қар әсерінен қала көшелерінде кептеліс болып, жүріс-тұрыс біраз қиындап тұр. Көлік апатының басым бөлігі Сейфуллин даңғылы мен шығыс айналма жол бойында болған. Салдарынан 13 адам түрлі жарақат алып, оларға дер кезінде медициналық көмек көрсетілді. Полиция департаменті мамандарының хабарлауынша, қала көшелеріндегі қозғалыс дер кезінде бақылауға алынды. Тіркелген әрбір факт жіті тексеріліп, қажетті шара қолданылады. Жол көлік оқиғасының бірі Жароков көшесінің бойында орын алды. 13 автокөліктің соқтығысу салдарынан 2 адам зардап шегіп, оның бірі 12 жасар жасөспірім болып шықты. Абырой болғанда адам шығындары жоқ, десек те бұл оқиғаның барлығы осы көктайғақтың себебінен, сонымен қатар жол қозғалысын ара қашықтықты сақтамау салдарынан орын алып отыр. Бұл күндері коммуналдық қызметкерлердің жұмысы екеселенетіні белгілі. Жұмысшылар жолдар мен тротуарларды күндіз-түні тазалап жатыр. Кешелі бері 11 арнайы техника мен 20 трактор көшелерге 1800 тонна құм мен тұз сепкен. Ауа райының күрт құбылуына байланысты арнайы кезекшілік топ құрды. Қазір қала көшелерін тазарту үшін 1460 адам мен 709 арнайы техника жұмыс істеп жатыр. Жағдай бақылауымызда. Синоптиктердің айтуынша, Алматыда қар аралас жауын шашын алдағы аптаға дейін сақталады. Ауа температурасы күндіз 0 градустан жоғары болса, түнде минус 7-ні көрсетеді. Ал тау бөктеріндегі аудандарда тұман түсіп, көктайғақ болады деп күтілуде. Ұлағат арғын, Мұрат Тайжанов, Алматы арнасы. Еліміздің 8 аймағында және Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларында дауылда ескерту жарияланды. Бұл өңірлерде тұман түсіп көктайғақ күтіледі. Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаменті бұл ретте жергілікті тұрғындардан барынша абай болуды сұрап, сақтық шараларын ұмытпауға шақырды. Қазақстан шекарасында санитарлық шектеулер алынып тасталды. Мұндай шешімді ведомствоаралық комиссия қабылдады. Енді визасыз мемлекеттерден елге келетін шетелдіктерге қатаң талаптар қойылмайды. Тек жолаушылар екпе салдырған болу және ПТР тестінің анықтамасын көрсетуі тиіс. Аустралия елі де саяхатшылар үшін шекарасын ашуды жоспарлап отыр. Континент 2 жылдан бері жабық болған еді. Жалпы карантин талаптарын жеңілдету тенденциясы көптеген Еуропа елдерінде жүріп жатыр. Бірақ Жапония, Қытай және Жаңа Зеландия әлі де ережелерді қатаң ұстанған.
Шегараға қатысты жаңа ережелер өз күшіне 21 ақпанда енеді. Елге кірудегі басты шарт толық вакцина алу. Бұл талапты бәрі сақтауы керек. Ал елімізде 2 аптадан бері коронавирус инфекциясының таралу көрсеткіші едәуір азайғаны байқалады. Соңғы мәліметке сәйкес Қазақстанда 2000-ға жуық азамат вирус жұқтырған. Бұл кешегіге қарағанда 1000 адамға төмен. Алматыда да эпидахуал жақсарып келеді дегенмен жалпы ел бойынша оңтүстік астанамызда жұқтыру жағдайы көп тіркеліп отыр. Өткен тәулікте жаңадан індетке шалдыққан 400 адам анықталыпты. Павлодар мен солтүстік Қазақстан облысында сырқаттар саны 2 есе аз. 14-ші ақпаннан бастап Қазақстан мектептері дәстүрлі оқу форматына көшеді. Бұл туралы елдің білім және ғылым министрлігі мәлімдеді. Айта кету керек, өңіраралық комиссия отырысының қорытындысы бойынша 24-ші қаңтардан бері оқушы саны 600-ден аспайтын мектептер толыққанды офлайн форматқа ауысқан еді. Ендігіде елдегі эпидемиологиялық жағдай біртіндеп тұрақталғандықтан карантиндік шектеулерді жұмсартуға мүмкіндік бар, деді вице-премьер Ералы Тоғжанов. Алда көретіндеріңіз. Құрылысы жаңа салынса да сапасы сын көтермейтін тұрғын үйдің ендігі күйі қандай болмақ? Жертөлесін су басып, қабырғасы көгеріп кеткен тұрғын үй құлап кетсе кім жауапты? Жауапты қызметте отырып алып, жауапкершіліктен қашатын жағалы басшылық бұл мәселеге не деп жауап берді? Осы және өзге де маңызды ақпараттармен мен Әлібек Шынтемір дәл қазір бөлісемін. Елорда тұрғындары бірінші қабатта орналасқан фитнес залына шағымданды. Мекеме мазаны қашырды дейді олар. Баламен сабақ оқуға мүмкін емес. Сағат кешкі 7-8-ден басылады. Алматыда жаппай тәртіпсіздікке қатысушыларға арматура таратқандар ұсталды. Өзімізді үйде емес, жаттығу залында жүргендей сезінеміз. Елордадағы Қошқарбаев көшесінде орналасқан көп қабатты үйдің тұрғындары фитнес орталығына шағымданды. Айтуларынша, бірінші қабаттағы жаттығу залынан шығатын шу әбден мазаларын алып біткен. Орталық қожайындары мәселені қалай шешпек? Елордалық тілші Қаламқас Нысанбай жалғастырады. Сол ана өзіңіз көріп тұрсыз, сана еріп кетті, анадан уже горячий воздух, ыстық не келеді, ауа келеді. Сол бізге осы проблем болып тұр. Олар деген мынаны қою үшін разрешение алу керек қой, газкадан. А газка разрешение тек көршілердің несімен разрешениесімен қою керек. Сондықтан бізден ешқандай ешкім разрешение алған жоқ. Елорда тұрғындарының ұясында орналасқан фитнес орталығына наразы болуының бірден бір себебі де осы. Тұрғындардың айтуынша мына желдеткіш құрылғының дауысы күндіз түні маза бермейтіні былай тұрсын, қолқаны қабар жағымсыз иесі тағы бар. Жаттығу залы бұл құрылғыны заңсыз орнатқан көрінеді. Қала тұрғыны Еркін Шәкірұлының сөзінше, фитнес орталықтың құрылысы өткен жылдың жаз айында басталған. Содан бері тыныштық жоқ дейді. Баламен сабақ оқуға мүмкін емес. Сағат кешкі 7-8-ден басталады. Үйге жұмыстан келген кезде бір сәт демалу деген 10-11-ге дейін бұлар айтады. Біздің децибел нормальный дейді. Ішіне кірдімді айттым, сендердің қалай шумка? Шум изоляция деген бар ма? Жоқ, шум изоляция салған жоқ бар. Жасаған жоқ. Егесіне айттық, Жібек деген әйелге, ол айтады, "Е, біз шум изоляция жасаған жоқпыз" деп мойындады. Мүлік иелері бірлестігінің төрайымы Меруерт Нұржанқызы қаңтар айында фитнес орталықтан тиісті органдардың рұқсат қағазын сұратқан екен. Бір апта ішінде рұқсат қағаздарды көрсетеміз деп әлі жауап қатпапты. СЭС-тенде құжат жоқ. Бір апта бұрын өзіміз барып СЭС-ке арыз қалдырдық. Сол арыз бойынша қазір Алматы ауданынан СЭС жұмыс жасап жатыр. 2-3 күнде келіп, бұл кісілердің шумоизоляцияға норма немесе норма емес екенін тексеру керек. Аталмыш фитнес орталық 10 жылға дейін жұмыс жасауға ниетті көрінеді. Алайда тұрғындар бұған қарсы емес. Жаттығу орындары дамый берсін. Халықтың денені шынықтырып, салауатты өмір салтын ұстанғаны дұрыс-ақ дейді. Тек қарапайым халыққа зияны тимеу керек екенін айтады. Жергілікті халықтың бар қояр талабы шуды бәсеңдететін жабдық орнатқандарын қалайды. Ол аздай мына жерге фитнеске келген адамдар көліктерін қояды екен. Салдарынан осы үйдің тұрғындары үйлеріне көлікпен кіріп шыға алмайды. Ал бұл мәселені де фитнес орталықтың басшылары ескермей отқан көрінеді. Таңғы 7-ден түнгі 11-ге дейін жұмыс істейтін бұл фитнес залға күніне 70-ке жуық адам келеді. Ал орталықтың кеңесшісі бірінші кінәні өздерінен емес, үйді салған құрылыс компаниясынан іздеді. Осы салада бірнеше жыл тәжірибесі бар Шыңғыс Дәнеке бұған дейінде осы секілді ұсақ-түйек мәселе кездескенін айтады. Тұрғындарға ыңғайсыздық тудырған жайттың қашан шешілетінін кесіп айтпады. Бірақ көптің арызы ескеріліп, тезірек шешуге тырысамыз деп уәдесін берді. Примерно проблемаларын естідік.
Енді бұндай проблема Алматы, Астана, бәрі қалаларда всегда болып тұрады. Бірақ кішкене көп зданиялармен салыстырғанда бұл зданияның көп құрылысы өте нашар екен. Біріншіден потолоктар өте биік. Қазір енді осындай сақ деп проблемалар шығып жатыр. Енді қазір көршілермен үлмені ақылдасып, енді шешуге тырысып беруге тырысамыз. Енді бізге де өте маңызды, көршілерімізбен жақсы қарым-қатынаста болуға. Ал тұрғындар талаптарымыз орындалмай, жұмыс нәтижесіз болса, сотқа арыз жазамыз деп бекініп отыр. Қаламқас Нысанбай, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Нұр Сұлтан. Жертөлесін су алып, қабырғасы қисаюға жақын қалған Нұркент шағын ауданында орналасқан үйдің тұрғындары 4 жылдан бері кәріз суымен алысып әлекпіз дейді. Айтуларынша, тұрғын үйдің коммуналдық қызметкерлері мүлде жұмыс істемейді. Ол аздай жылудың бағасы күн санап көбейіп қалтамызға ауыр соқты деп отыр. Мәселенің мән-жайын Әлбек Шынтебір анықтап көрді. Время 2 ночи до сих пор вот высасываем всю влагу. Міне дәл осындай нәжіске толып, лас су жиналған жертөлені 4-5 жыл бұрын салынған жап-жаңа тұрғын үй деп айта алмайсың. Оның ішіне 2 күннің бірінде мұнда су жиналып, қабырға қисая ма деп тұрғындар қорқып отыр. Ал жауапты ақжағалыларға жүгіне қалсақ, жауапсыз қалдырып тұтқамызды көтермейді деп мұң шағып отыр. Нұркенттің тұрғындары түнін ұйқымен емес жертөлені тазалаумен өткізеді. Сапасыз салынған құрылғылардың кесірінен кәріз суы арнасынан асып үйді су басады дейді мұндағылар. Ал айына әр үйден 3-5 мың арасында ақылатын коммуналдық қызметі жөні түзу маман бермейді дейді. Берген күннің өзінде олардың аузы ащы судан құрғамайтынын айтады. Бізде біріншіден КСК-ны біз сайлаған жоқпыз. Олар келді де отырды. Екінші мәселе, олар бізге 3 жыл бойы бірде бір отчет берген жоқ. Қанша сұрап жатырмыз, требовать етіп жатырмыз, оның ешқайсысына. 0 бір бөлмелі квартирама 18 мың за отопление келіп тұр. 18 мың. Тепловые сетиге звондасақ олар КСК жауапты дейді. Тұрғындардың сөзінше пәтер иелер кооперативі өздерін жалдаған мердігер мекемеге 80 миллион теңге ақша қарыз. Өйткені әлгі өздері атаған КСК ыстық суық судың айлық есебін уақытылы өткізіп бермепті. 3 комнаталыққа 40 мың деген ол сұмдық қой, 2 комнатаға 25 мың деп тұр. Сонда барлығымызға кеше ғана бәрін бөліп қарағанда бұлардың қарызы шығып тұр. 80 миллион қарыз болып тұрған сол бәр үйді бөлгенде бәр сол баға шығып тұр. 2018 жылы қолданысқа берілген бұл кешенде 22 тұрғын үй бар. Салынып біткеніне көп уақыт болмаса да көп шикіліктер шыққан бұл маңның жауапты қызметкерлері де жартып ештен айтпады. Алайда жылу бағасының жоғарылап кетуін тексеріс кезінде туындаған қиындықтардан деп ақталды. 4 жылда біз тексеру обязанбыз. Соны тексертуге уақыт келген кезде біз жібердік оны, тексеруге кетті. Тұрғындарға ескертілді ма, шешілді? Жоқ, барлықтан ескертілген жоқ, бірақ актілердің бәрі менде бар. Содан мәселе туындап отыр. Енді оны біз тағы да кінәлі емес деп айтуға болмайды, кінәлі деп тағы да айтуға болады. Енді оны мердігер компаниясы жібергеннен кейін Беларусьтен келмеді олар. Даулы мәселеге араласқан Алатау ауданының әкімдігі пәтер иелер кооперативіне сөзіміз өтпейді, бұйрығымыз жетпейді деп заң аясында қысқа қайырды. Десе де бұл мәселені тиісті атқарушы органдарға жеткіземіз деп уәде берді. Компанияға қатысты біз оның қаржылық ішкі саясатына, ішкі жаңағы шараларын біз араласамаймыз. Біз заң бойынша біз оғандай мүмкіндігіміз жоқ, ондай құқығымыз жоқ. Оған арнайы Алматы қаласы тұрғын үй саясат басқармасы бар. Соның ішінде тұрғын үй инспекциясы бар. Ал тұрғын үй саясаты басқармасы азаматтар қағаз жүзінде арыз жазып, өзара дауыс беру арқылы өзін-өзі басқару кооперативі төрағасын сайлай алады деп отыр. Ол үшін аталмыш мекемеге өтініш қалдыру керек. Әлібек Шынтемір, Сағынтай Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Алматыда мемлекеттік органдардың әкімшілік ғимараттарына шабуыл жасады деген күдікпен бір топ адам ұсталды. Бұл туралы Ұлттық қауіпсіздік комитеті мәлімді. Тінту барысында олардан Калашников автоматы мен оның 158 оғы, танкіге қарсы қол граната атқыштың 3 снаряды, келте аңшы мылтығы мен электрошокер сондай-ақ 2 граната табылып тәркіленді. Ұсталғандардың бірі бұрын соңды адам өлтіргені, қарақшылық және ұрлық жасаған үшін сотталған. Қазіргі уақытта тергеу жалғасып жатыр. Алматыда жаппай тәртіпсіздікке қатысушыларға арматура таратқандар ұсталды. Полиция департаментінің мәліметіне сәйкес, олар 5 қаңтарға қараған түні Шаңырақ ықшамауданындағы жеке сектордағы үйлердің бірінде ұзындығы 70 сантиметр болатын темір жабдықты кесіп дайындаған. Ол үшін шарқайрақ құрылғысын пайдаланғаны белгілі болды. Кейіннен оны газелге тиеп, алаңдағыларға таратып берген.
Олардың бұл әрекеті бейне жазбаға түсіп әлеуметтік желіде біраз талқыға түскені. Қазір қылмыстық іске қатысы бар деген күдікпен 6 ер адам ұсталды және олар өз кінәсін мойындады. Біз кейін жерде ақылдаса отыра арматура тартатын болып шештік. Арматура кестік, арматура тегіп өттік. Ішінде бір 40-50 күнде болмай сонда арматура болды. Келгеніміз. Сол таса болады екен байзай көмен кеттік те байзай көмен төбе қарай түсіп кеттік. Полиция департаментінің хабарлауынша ұсталғандар 25 пен 30 жас аралығындағы азаматтар, бұған дейін сотталмаған. Десе де бұрын әкімшілік құқық бұзушылыққа барғаны белгілі болды. Күдікпен 6 адам ұсталды. 6-ау да бір жеке кәсіпкердің қарамағында жұмыс істеген адамдар екен. Олар Алматы қаласында газель маркілі автокөліктермен азық түлікті дүкендерге таратумен айналысатын жеке кәсіпкерліктің өкілдері мәлім болғандай 3-4 күн бұрын осы оқиға басталмас бұрын олар осындай дайындық жұмыстарға кірісіп кеткен. Түркістан облысында жанармай бекетіне шабуыл жасаған азаматтар ұсталды. Олар 2017 жылдың қаңтарында бекетке басып кіріп 100 мың теңгені қолды қалған. 5 жыл бұрын қарақшылық деп тіркелген істің қатысушылары ендігіде есірткі тасымалын ұйымдастырып отыр. Жергілікті полиция департаменті оларды Сайрам ауданында ұстап, көлікті тінту барысында аңшы мылтығы мен синтетикалық есірткіні анықтаған. Айта кету керек, екі азаматта жоғарыда аталған жанармай бекетіне шабуыл жасағандарын мойындады. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 192 бабы қарақшылық шабуыл бойынша, 287 бабы, яғни қаруды заңсыз сақтаумен алып жүру, 296 бабы есірткіні заңсыз сақтау қылмыстық істер қозғалып, тергеу тексеру амалдары жүргізілуде. Күдіктілер қамауда. Алматы облысының тұрғыны Аяда үйінде тағдырдан теперіш көргендерді бағып отыр. Бүгінде Сәния Мұхамедсадықова 8 зейнеткерді қамқорлығына алған. Олардың әрқайсысы бөлек күтім мен ерекше қолдау күтеді. Кейіпкер туралы толығырақ Мадина Оқастың материалында. Сегодня у нас будут манты для нашей большой дружной семьи. Сәнияның үйіне келген күннен бастап әр күнім мерекеге айналды дейді Ольга Беспалова. Отбасындағы жағдай мен ұлының айғайынан шаршаған ана қазір осы үйден тыныштық тапқан. Әрине мұның дұрыс еместігін білсе де 64 жастағы тұрғын кетіп қалғанына еш өкінбейді екен. Там емсі де мешала. Ол үйде бәріне кедергі болатынмын. Ас үйге кірсем әйтеуір бір мін табатын. Бөлмеге тығылғаннан басқа амал қалмады. Ал мына жер жаныма жайлы, жылы. Басқалардың алдында сыйым да бар. Соня керемет адам. Екінің бірі бұлай істей алмас еді. Сәниямен бірге тұратын әр адамның тағдыры әрқилы. Әрқайсысы өздігінше қиын, күрделі. Мысалы, Александр есімді зейнеткер қант диабетімен ауырады. 8 жыл бұрын аяғынан айырылғаны тағы бар. Әйелі мен ұлынан көз жазып қалуы да тағдырдың кезекті сынағы болыпты. Өмірден баз кешіп кетпеуге осы орта себеп деген Александр Сәниямға рахмет айтудан шаршамаймын дейді. Жақсы тұрамыз, тату тәттіміз. Бүгін ақпанның 8 екен ғой. Мұнда келгеніме топтура 4 жыл бір күн болыпты. Осындай адамдармен отбасы болғаныма қуаныштымын. Сәния Мұхамеджанова мұның бәрі 6 жыл бұрын саябақта күні бойы барар жері болмай жалғыз отырған қарияны көргенде басталды дейді. Бейқам өтпей бағып алған ақсақалға 4 жыл күтім жасапты. Одан бері 15 адаммен бір отбасыдай болып бірге тұрған. Қазір олардың 8-і Сәниямның жанында. Мы жили в интернате. Интернатта тұрдым. Тәрбиеші қайырымдылықтың маңызын жете түсіндіріп өсірді. Шаманың жеткенінше тамақ беріп көңілін аулауға тәрбиеледі. Соның әсері ме деймін? Әрине, үйіміз тар, бірақ көңіліміз кең. 80 шаршы метрде тұрамыз. Әзірге жағдай осы. Кейіпкердің қайырымды сіне күйеуі жан-жақты көмектеседі. Себебі мұнда зейнеткерлерден бөлек мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Ал экранның арғы жағында бұл отбасыға көмектесіп, ізгі іске титтей де болса үлес қосам деушілерге көрсетілген нөмірлер бойынша ақпар қалдырдық. Мадина Оқас, Ануар Амангелдинов, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы. Бүгін Алматы қаласының мәслихат депутаты Шухрат Шардинов ұлттық ұланның оңтүстік өңірлік қолбасшылығына қарасты әскери бөлімнің қызметшілерімен кездесті. Күшіміз бірлікте науқан аясында өткен жиында ұлттық ұланның үздік қызмет көрсеткен сардарлар мен сарбаздары алғыс хаттармен марапатталды. Бүгінде ұлттық ұланның жауынгерлері мегаполистің 8 ауданында қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті сондай-ақ мемлекеттік маңызы бар нысандарды күзетумен айналысады. Сегодня провел встречу. Бүгін ұлттық ұланның жеке құрамымен кездесіп, қызметіне алғыс білдірдік. Қазіргі уақытта ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық ұлан мен полиция қызметіне ерекше көңіл бөлуде. Өйткені әрбір мемлекет үшін президенттің бастамасын қолдап, бейбіт аспан астында бірлікте ғұмыр кешу өте маңызды.
Жақында ғана UFC-де кезекті жеңісіне қол жеткізген Шавкат Рахмонов елге оралды. Алматы әуежайына жиналған қауым оған жеңімпазға лайық құрмет көрсетіп, қошеметпен қарсы алды. Карьерасында бірде-бір рет жеңіліп көрмеген отандасымыз бүгінде әлем назарында. Әріптесім Мерей Қанапиянов спортшының кезекті жетістігінен соң алғашқылардың бірі болып сұхбат алып, алдағы жоспарларымен танысты. Осыған дейін барша қазақ жексенбінің таңын Геннадий Головкиннің жекпе-жегін тамашалау үшін атырса, бүгінде бұл үрдісті Шавкат Рахмонов жалғастырды. Еліне жеңісімен оралған спортшыны жанкүйерлері ауа райының қолайсыздығына қарамастан әуежайға жиналып қарсы алды. Ақшта бір айдан астам жаттығу өткізген Шапқаттың елін қатты сағынғаны көрініп тұр. Ол өзін қарсы алған достары мен жанкүйерлеріне алғысын білдіріп, соңынан бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне сұхбат берді. Сәбенің мықты болды. Оны білетін едім. Неге дегенде UFC-де шығып екі бой ұтып, екеуінде бірінші раундта жеңу деген ол оңай емес. Со мен де сол екі бой ұтып шығып отырмыз. Енді өзімді көрсеттім, Құдайға шүкір, жеңіске жеткенімді өте қуаныштымын. Бұл таза еңбектің арқасы деп ойлаймын. Айта кетейік, отандасымыз карьерасындағы 15-ші жекпе-жегін Лас-Вегас қаласында UFC төрінің негізгі кардында өткізді. Ол қарсыласы гайаналық спортшыны бірінші раундтың соңына қарай ауыр соққының астына алып, техникалық нокаутпен жеңіске жетті. Осылайша спортшымыз 15-ші кездесуінде мерзімінен бұрын аяқтады. Одан бөлек бұл жеңісін Алматыдағы түрбелең кезінде қайтыс болған азаматтардың артында қалған отбасыларына арнаған болатын. Осы жеңісімді осы Қазақстанда кішіне ауыр жағдайлар болып қалды. Осы жерде қайтыс болған кісілердің туысқандарына соболезнования білдіремін. Шавкат бұл жеңісі үшін 44 мың доллар еншілесе, турнирдің үздік файтері болған үшін қосымша 50 мың долларды қанжығасына басты. Барлығы 94 мың ақш долларын иемденді. Құдайға шүкір, жеңіске жетті. Мықты жеңіс болды. Өзін кәдімгі мықты екенін дәлелдеді. Өте керемет әсер алдық. Бұл ары қарай жалғасады деп ойлаймыз ғой, ары қарай. Шавкаттың ендігі мақсаты жыл соңына дейін мықты деген екі спортшымен жекпе-жек өткізіп, ең үздік 10 файтердің қатарына қосылу. Мерей Қанапиянов, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Латвиялық мәнерлеп сырғанаушы олимпиада төрінде Абайдың әніне өнер көрсетті. Айттым сәлем қаламқас әуенінің сүймелдеуімен айдында сырғанаған Денис Васильев 85.30 ұпай жинап 7-ші орынды иеленді. Васильев қаңтардың аяғында өткен Еуропа чемпионатында қола жеңіп алған. Бейжің олимпиадасы оның мансабындағы 2-ші олимпиада. Айта кетсек, спортшыны жаттықтырып баптаған еліміздің майталман сырғанаушысы Денис Теннің досы Стефан Ламбиель болатын. Құрметті көрермен, бүгінге бөлісер ақпарат легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын, қайраттарыңыз қажымасын.